Ақтөбелік курсанттар 7 мамырда Астанада өтетін салтанатты шеруге тынбай дайындалып жатыр. Ауқымды шараға Талғат Бигелдинов атындағы әуе қорғаныс күштері институтынан 88 курсант қатысады. Олар қолына қару ұстап, саптық жаттығу көрсетеді. Болашақ ұшқыштар 300 метрді мінсіз жүріп өтуге әзір. Жерді көктен тамашалау елдостың бала арманы болатын қазір ақиқатқа айналдырып жүр. Үш жыл ішінде ол әуе көлігінің құрылымын меңгерді, оқуда озат. Сондай-ақ әскери жаттығулар орындауда да алдына жан салмайды. Сондықтан жауапты сәтте оқу орнының намысын қорғаймын, дейді елдос. Саптық жүріс жай ғана жүріс емес. Ол әскери адамның өзінің шеберлігін және нағыз маман екенін көрсететін әскери жаттығу болып табылады. Осы саптық жарыста біз өзіміздің нағыз жауынгер жігіт екенімізді дәлелдейміз. Әуе қорғаныс күштері институты 1974 жылы құрылды. 5000-нан аса авиация мамандарын даярлап, халықаралық стратегиялық жаттығуларға қатысқан. Қазір мұнда еліміздің әр түкпірінен келген 500 курсант білім алады. Саптық жүріске болашақ ұшқыштар арасынан бойшаң 88 жігіт іріктелді. Ұстаздар шынықтырған курсанттар әр қимылды қалтқысыз орындайды. Білім алып қона қоймай, теориялық, практикалық, әртүрлі қоғамдық жұмыстарға да патриоттық сезімге арналған жиі қатысып тұрады. Алдымызда қойған мақсаттарды, тапсырмаларды жұтпай орындайды деп курсанттарға күмәлі сенуге болады. Өйткені олар бұл іске әбден машықтанған. Әуе қорғаныс күштері институтының курсанттары бұған дейінгі шерулерде көш бастап келеді. Бұл олардың жауынгерлік әзірліктерінің мықтылығын дәлелдейді. Көкті бағындыруға әзір жігіттер бірер күнде дайындықтарын елордасы Астанада жалғастырады. Әлия Таласова, Бақытжан Едігеев, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Ақтөбе.